Al xabarımızda xabardın tuğan günümen ayaqtaymız. Erten 4 arnanın basın biriktirgen tele otbasının kurulğanına 27 yıl tolat. Xabar osu yıllar içinde otandık tele industriya tuğrunan tüsken jok. Xabardın jağımdı jañalıktarına kulaq türüp, türlü bağdarlamalarına köz tükken körermen sanı köbeydi. Ärine munun artında ülken äri tınımsız ujumnın eñbegi jatır. Osu yıllar içinde xabar agenttigi talay tilşilerdin belin buğan ulttık ustahanağa dayınaldı. Кезінде арнаның табалдырғын аттаған қызметкерлер бүгінде мемлекеттік маңызды істердің ілгерілеуіне атсалысып жүр. Хабардың айтары, көрсетері таусылмайды. Мәселен, осы маусымда хабар 100-ден аса жобасында. Халық жылыға қабылдап жатыр. Жалпы 100-ден астам жоба көрерменге жол тартты. Олардың барлығы бүгінгі таңда көрермендер өз бағасын беруде жақсы қабылдап жатыр. Енді хабар агенттігі осы жеткен жетістігімен тоқтап қалмайды. Үнемі халықтың көкейінен шығатын, халықтың сұранысына ие күнделікті өзекті мәселелерді көтере беретін болады. Сол себепті біздің мына хабар агенттігінің 27 жылдығына барша көрермендерді құттықтаймыз. Бізбен болғандарыңызға рахмет. Хабар мен үшін журналистік мектеп болды. Журналист, тележурналистиканың қыр-сырын үйрендім. Хабар өмірлік мектепте болды. Алдыңғы оған ағалардың жақсы қасиеттерін бойымызға сіңіруге тырыстық. Сондықтан осы мереке күні мен әуелі осы хабардың іргетасын қаласқан алдыңғы буын аға әріптес аға әпкелерімді құттықтағым келеді.